Қазіргі таңда міне кешегі алдағы күндерде больницаға бардым, реанимацияға балаларға дем салуға бардым. Сенесіз бе, жас балалардың осы бір кеше ғана дүниеге келген балалардың ауырғаны сонша больницаға жатқызуға орын табылмай жатыр. Неге? Бұрын біздің қазақтың даласында бала болмады дейсіздер ма? Сонша бабалардың балалары болды. Қайсы бір ауырды? Қазақтың дәстүрі мен шариғаттың ұғымын екеу біріктірген кезде ешқайсыз бала ауырмайды. Қараңыз қандай? Қазақта қандай сөз бар? Қырқынан шығару бар. Дұрыс па? Бала дүниеге келген кезде әйел де бала да бөлек үйде болып, оны ешкім көрмеген. Қараңыз қандай нәрсе? Дәстүрлер қандай? Ал шариғатта бала дүниеге келсе, азанды 7-ші күні азан шақырылады. Кейде риуаяттарда айтады, 1-ші күні азан шақырған. Туылған кезде азан шақырыңдар дейді. Неге десе, оның құлағына шайтан сөйлейді екен жас балаларды. Сол кезден жабысса баланың мынау иманының әлсіз болуына себепкер болады деп, бала дүниеге келген кезде азан шақырған көпшілік. Азан шақырып ат қойғаннан кейін 7-ші күні ақиқа асы берілген. Яғни ер бала болса екі қошқар сойылады, қыз бала болса бір қошқар сойылып, елге ас беріледі. Елге ас берілудің мақсаты не десе, әлгі дүниеге келген баланың тағдырына дұға жасалынады. Сонша адам отырады, «Я Робби, осы дүниеге келген мынау қыздың иманды, инабатты болу нәсіп қылғын, арлы, ибалы қылғын» деп дұға қылады. Ер бала келсе, ғалым болсын, елге пайдасы тисін, жауға найзасы тисін деп баталар беріледі. А сол батаны көрген бала ауырады ма, сіздер айтыңыздаршы? Сол баталарды, сол дұғаларды естіген бала ауру болады ма? Демек, сол больницаға барып ата-аналармен сөйлессең, бұл дәріс, бұл дәстүрдің, бұл шариаттың біреу білмейді ғой жаңағы жастар. Баланы емізген уақытта білесіздер, Құнанбайды анасы дәретсіз емізбеген деп, сол кездегі балаға тәрбиені ана омыраудан да түсіп жатқан белгісі де. Үйдегі өзімді келіншегім айтамын. Сен баланы емізетін кезде аятул курси ихлас фалақнасты оқып отырғын. Жарайды, неге дейді? Өйткені сеннен ішіп жатқан анау сүттің халал таза болуына өте үлкен үлес болады бұл нәрсе. Және баланың деніңдегі бір дертіне сенің үстің шипа болады дейді. Қараңыз, осы нәрсе ескертілу керек. Құнанбайды анасы дәретсіз емізбеді, Құнанбай нашар болды ма? Кім Меккеге барып қонақ үй салды? Ешкім. Бірақ осы қазақтың даласының сонау Меккеге атпен жаяу барып қонақ үй салып, әлі күнге дейін Құнанбай атамызға дұға жасалынады. Қараңыз қандай? Сол ұрпаққа қаншалықты мән берілген. А бізде қалай? Барасыз да аш қалған адам қасқа секілді барып әйелге жабысамыз, содан бала дүниеге келіп отыр, ол өсіп кетіп отыр. Адамдардың айтатын сөзі, мәссаған, кеше үйленіп едім, балам ер жетіп қапты, қызым бойы жетіп қапты. Енді олар ұзату керек басқа. Баланың уайым қайғысын ұмытып кеттік та. Сондықтан ағайындар, бала тәрбиесі намаз, ораза, зекет қалай фарыз болса, бала тәрбиесі фарыз айын. Баршаларымызға, барша әке аналарға парыз қарау керек. Ол баланың діндар дінсіз болуына сіз бен біз себеп көріміз. Әлмаруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.